Шымшахарда 1-ші наурыз алғыс айту күніне орай басталған апталық жалғасуда. Кезекті шара ұстаздарға арналады. Халалық ассамблея, оқушылар үйі және славян этномәдени бірлестігімен бірлесе ұйымдастырған мерекелік шарада педагогтар қауымына сый құрметтер көрсетілді. Ханым Төлегенова педагогика саласының еңбек ардагері. Бүгінде зейнеттегі мұғалім ғұмырының 35 жылын білім саласына арнаған. Ханым Төлегенованың айтуынша, оның бүкіл әулеті ұстаздық саланы қолға алған жандар. Мерекелік жиында түлектермен қауышып, қуанышқа бөлінген ардагер ұстаз арнаулы күнді атаған ұйымдастырушыларға жылы лебізін білдірді. Осы ізгілікті шараны өткізіп жатқан кісілерге алғысым шексіз. Алғандары әр уақытта алғыс болсын, дендері сау болсын, отбасылары аман болсын, тек қана жақсылық тілеймін. Бірнеше түлектерді қанатын қатайтып ұшырдым деп айталамын. Менің ұшырған қанатын қатайтқан оқушыларым қазір Қазақстанның барлық жерлерінде, мемлекеттік қызметте де жұмыс істеп жүрген менің шәкірттерім бар. Мынау қазір қалалық ассамблеяның хатшысы болған Мұратәлі Қалмұратов, ол менің шәкіртім, ол өте жақсы оқыған, өте тәртіпті оқушы болған. Бүгін мен өзім шәкіртімді көріп, өте қуанып отырмын. Сондай-ақ елбасының қолынан ерен еңбегі үшін медалімен марапатталған Алина Соловьева да шараның құрметті қонағы болды. Өмірін ғылымға арнаған ұстаздың да 26 жылдай тәжірибесі бар. Мерекелік жиында Қазақстан Республикасы еңбек ері де ақ тілегін жаудырды. Бүгінгі іс-шарада біз жүрекжарды тілектерді білдіріп көңіл босатып та алдық. Мен еңбек жолында көмектескен жандарға еңбегіміздің ақталып жатқанына алғыс айтамын. Өйткені бұл бізге одан да жоғары жетістіктерге жетуге септігін тигізеді. Сахнада тұрып жылы лебізімді білдіру мүмкіндігі болғанына қуаныштымын. 1-ші наурыз алғыс айту күні болғандықтан барлық қазақстандықтарды құттықтайтын жандары бар екенін, олардың өмірін жақсартатын адамның бар екенін білгендері жөн деймін. Сол себепті де барлығына жандарында алғыс айтар адамдары болсын деп тілеймін. Алғыс айту күніне басталған апталық қала әкімі Ғабидолла Әбдірахымовтың бастамасымен 1-ші наурызға дейін жоспарлы түрде өткізіліп жатыр. Кезекті мерекелік жиын тарихқа тағзым күніне ұласты. Гүлдана Бекбаева, Нұрболат Әмір, Қабылбек Мұратұлы, Нар Ньюс.